5 жыл бұрын Орал қаласындағы Гидромаш Орион серіктестігінде елбасының қатысуымен құрамалы темір-бетон өнімдері зауыты іске қосылды. Содан бері кәсіпорын тоқтаусыз жұмыс істеп, өнім көлемін арттыра білді. Бүгінде үлкен ұжым облыс пен көршілес өңірлерді өндірістік, азаматтық және жол құрылысына қажет құрылыс материалдарымен қамтып отыр. Зауыттағы өндіріс үзіліссіз, жұмыс қарбалас. Ортақ іске жұмылған бірнеше бригада болса, соның біріне Нұржан Бапаш басшылық етеді. Жастарға білген түйгенін үйретуден жалықпайтын тәжірибелі маман мұнда зауыт құрылғалы бері істеп келеді. Мына жастар түсінбесе келіп сұрайды, оған айтып береміз, көрсетеміз. Пока үйреніп біткенше, заман қиын болса дейді, экономика кризис деп, но біздің зауыт құдайға шүкір тоқтамай істеп жатыр. Өндіріске енгізілген испандық технология кез келген өлшем мен пішіндегі темір-бетон бұйымдарын дайындауға мүмкіндік береді. Осының негізінде кәсіпорын жылына 200 мың шаршы тұрғын үй салуға қауқарлы. Сондай-ақ зауыт өнімі жол, көпір құрылыстарында да кеңінен пайдаланылады. Құрылыс материалдарын дайындау технологиясы үнемі жетілдіріліп отырады. Мұның өзі дайын өнімнің сапасын арттырумен қатар, оның өзіндік құнын төмендетуге мүмкіндік береді. Біздің кәсіпорын үнемі мемлекеттің қолдауын алып отырады. 2011-13 жылдары даму қорының көмегіне ие болып, өндірісімізді арттырдық. Қазір біз облыс қана емес, бүкіл батыс аймағының темір-бетон өнімдерімен қамтуға күшіміз жетеді. Тенгиз Шевройл, КПО БВ сияқты ірі компаниялармен әріптестік байланыс қалыптасты. Қазіргі таңда кәсіпорында 300-ге тарта адам еңбек етеді. Олардың әлеуметтік мәселелерде шешімін тапқан. Сондықтан тиянақты жұмыс атқарылып, жоспар жүзеге асуда. Нәтижесінде өндіріс ошағының тасы өрге домалап тұр. Рауан Дәли, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Орал.